Петропавлда көгілдір отын тасымалдайтын көлік отқа оранды. Салдарынан 65 жастағы жүргізушінің денесін күйік шалып, ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. Бұл газ құю бекеті тұрғын үйлерге тығыз орналасқан. Сондықтан сол маңның күлі көкке ұшуы әбден мүмкін еді. Өткені құтқарушылар келгенше цистерна толы газбен келген жүк көлігі лаулап жанып жатқан. Өрт сөндірушілер бірден қауіпі жоғары аумақтағы газ цистерналардың бұрандаларын жапты. Полицияға бірден оқиға орнын қоршауға алған, ал көлігі жана бастағанда апаттың алдын алуға ұмтылған жүргізушінің денесі 80%-ға күйіп қалған. Ол ауыр жағдайда ауруханаға жеткізілді. 9 өрт сөндіру көлігімен 43 құтқарушы жабылып жалынды, әрең сөндірді. Өрт ошағына жақында оса қиындық туғызды. Өйткені бұрандаларды жапқанға дейін көмірсутекті газ бөлініп, жан жағы өршелене жанып жатты. Әйтеуір жарылған жоқ, ол жерде 10 тонналық цистерна мен газ құю бекеті тұрған. Қазір шыққан шығын есептеліп, тексеріс басталды.